Hello students, our today's lesson is fashion and shopping. Our grammar is present perfect or past simple. Vocabulary, shopping words, and pronunciation is C and CH. Let's start our lesson. Reading. Write down the names of three fashion designers. What nationality are they? Do they design more for men or for women? What kind of things does their company make? Мәжірде біз сендер бірінші Э жатуында үш дизайнердің атын жазып алыңдар. Ол қандай ұлт өкілі және олар ерлерге көбінесе қиын тіген ме, жоқ әйелдерге ме? Және олардың компаниясы немен айналысады? Қандай киімдермен айналысады? Қандай дизайндармен айналысады? Соны жазу керек. Okay, the next task is B. Read the introduction to an interview and look at the photos. Do you like the clothes? Сендерге мына киімдер ұнайды ма? Осы ретте қарап жіберейік. This is Linka Sierak. This is her design works, her works. Okay, read this text, the style interview. Okay, if you have finished reading, read the interview, complete the gaps AF. Мына сөз сөйлемдерді A-дан F-ға дейінгі сөйлемдерді қатарынан қойып шығыңдар. Мәтіндегі, текстегі реті бойынша. Егер болсаңда жауабын қарап тексерейік. Дұрыс жасадыңдар деп үміттенем. Very good. The next task is D. Look at the highlighted words and the phrases related to the fashion and shopping and guess their meaning. Сарымен белгіленген сөздерге қарап шығамыз. Және оларды аударып, мағынасын айтайық. Wedding dress, fancy dress, customers, high heels, take off in bare feet, leather. Very good. The next task, our grammar task is present perfect or past simple. Present perfect па, жоқ past simple ма? Яғни, біз өткен шақты қандай қай осы екеуінің қайсысымен айтсақ болады. Look here, our grammar bank. Present perfect or past simple? Listen. 2.24. Have you ever been to a fancy dress party? She's seen that film twice. I've never met Nina's husband. Very good. We often use the present perfect to talk about past experience in our lives when we don't specify time. Яғни біз present perfect-ті өткен шақтағы белгісіз уақыттағы шаққа қолданамыз. Уақыты белгісіз болу керек, және осы шаққа қатысты болу керек. Келесі. Been and gone. Been болған, gone кеткен. Compare the present perfect of be and go. Яғни be-дің үшінші формасы been, go-дің үшінші формасы gone. Яғни перфектте бізде have-тен кейін үшінші форманы қоямыз, иә? Сол үшін been және gone. Listen. Mike has gone to Paris. He went to Paris and came back.
Майк Парижде болған. Ол Парижге барды, бірақ қайтадан келді. Майк has gone to Paris. He's in Paris now. Майк Парижге кеткен. Ол қазір де Парижде. Яғни мағынасы болған Парижде, но Парижға кеткен. Айырмашылығы осында. Present perfect or past simple? Present perfect па, жоқ past simple-ді қолданамыз керек па өткен шақтарға? Listen. 2.25. Have you ever been to Mexico? Yes, I have. When did you go there? I went last year. Have you seen his new film? Yes, I have. What did you think of it? I loved it. Very good. Енді, present perfect-ті, past simple-ді екеуінде өткен шақта пайдаланатын болса, неге жай ғана past simple-ді қолдана бермейміз, деп ойлайтын шығарсыңдар, е? Біз present perfect-ті пайдалануымыз өте маңызды. Себебі, present perfect сөйлемнің диалогтың басында қолданамыз. Себебі, диалогтың басында адамдар бірінші жалпы мағлұматты сұрап алады, е? Жалпы мағлұмат. Сен қашанда, когда-нибудь Мексикада болғансың ба? Е? Әйтеуір бір Мексикада болғансың ба? Я болғанмын. Я болғанмын. Өтіп кеткен сәрекет, но бірақ қазіргі әсері бар, себебі ол барып келген. Е? Келесі біз when did you go there? I went last year. Келесі сөйлемде біз уже диалогта. Я үшінші сөйлемнен бастап past simple-ді қолданамын. Не үшін? Себебі бұл жерде when did you go there? Қашан сен бардың? Я? Яғни бізде белгілі бір детальді, қашан барған уақытын, белгілі бір уақытты сұрап тұр, я? Яғни бұл жерде I went last year. Өткен шақ. Мен өткен жылы бар келдім. Бұл жерде уақыт белгілі. Определенное время дейміз орыс тілінде. Определенное время болғандықтан, белгілі уақыт болғандықтан, яғни біз past simple-ді қолданып тұрмыз. Егер естеріңде болсын, белгісіз болса уақыты, present perfect болады. Ал уақыты белгілі болса, кеше, өткен аптада, өткен жылы, өткен айда, немесе өткен жұмада, бұл past simple-ға кетеді. Last year, last month, last week, last Friday, yes? Past simple-а, егер де уақыты берілмесе, онда біз present perfect-пен айтамыз. На диалогта да. Have you ever seen his new film? Сен оның жаңа киносын көріп пе? Yes, I have. Я көргенмін. What did you think of it? Сен ол туралы не ойлайсың? Я детально сұрап тұр. I love it. Мен оны ұнаттым. Okay. Conversations often begin in the present perfect, яғни диалог бірінші present perfect-тен басталады. And then change to past simple to ask for or give specific details. Ары қарай past simple мен жалғас кетеді. Себебі ол жерде арнайы детальдар сұралынады. Мысалы, ол жерде мынандай сұрақтар болуы мүмкін. When, what, where, who is, etc. Грамматикамыз түсіндік деп ойлаймын. Okay, let's do this listening task. Task 3A. Listen to four people answering the question, have you ever bought something that you've never worn? Төрт адамның жауабын тыңдаймыз. Сұрақ мынадай. Сен қандай да бір өмірі келмеген заттың сатып алған кезің болды ма? What did they buy? Олар не сатып алыпты жаңа төрт адам? Write one for in the boxes. There is one item you don't need. Мына жерде бес
Без яшық тұр, біреусі керек емес. Осын ішінде біреу керек емес, төртеу керек. Келесің. 2.26. 1. Have you ever bought something that you've never worn? Yes, hasn't everyone? I remember some trousers I bought that I never wore. What was the problem with them? They were very tight black leather trousers that I bought from a second-hand shop near Portobello Road when I was about 20 years old. I remember when I was in the changing room, I thought they looked fantastic. I thought I looked like Jim Morrison from The Doors. But when I got home, in the cold light of day, I realized that I looked more like one of the women from ABBA. That's why I never wore them. 2. Have you ever bought something that you've never worn? Yes, a karate suit. I decided that I wanted to do karate, and I signed up for a course and bought the suit and the orange belt, but then I changed my mind and decided not to do the course. Why not? I was worried that someone would knock my teeth out. Do you still have the suit? No, I sold it on eBay. 3. Have you ever bought something that you've never worn? Sadly, it happens to me quite often, because I hate clothes shopping and I never try things on. For example, I have a shirt in my wardrobe now that I've never worn. Why not? Well, I bought it in a hurry a few months ago, and then I put it away in my wardrobe. A few weeks later, I took it out and looked at it, and I thought, why did I buy this? It's horrible, pink and purple stripes. And of course, I didn't have the receipt, so I couldn't take it back. 4. Have you ever bought something that you've never worn? Oh, lots of things, I'm afraid. The last one was a brown leather coat. What was wrong with it? Well, I bought it online from a website that has cheap offers. But when it arrived, it looked completely different from what it looked like on screen, and I decided I didn't like it. So it's in my wardrobe. I'm sure I'm never going to wear it, but perhaps I'll give it to someone as a present. Very good. Have you done? Okay, if you have finished it, let's look at the answers. Is it true? I hope.